Запись басталған шығар. Бүгін сабақ тақырыбы бөліктер интегралдау тәсілі. Сабақтың мақсаты функцияның анықталмаған интегралын табу үшін бөліктер интегралдау әдісін қолданады. Сонымен бірге мынандай түрдегі функциялардың интегралын табуды не істеулерің керек, интегралды үйренулерің керек. Арғай, сабақтың мақсаты түсінікті, бөліктер интегралдау әдісін пайдаланып көбейтіндіні интегралдау. Енді мынау презентацияны мен тастаймын, керек нәрсенің бәрін өздерің оқып шығарсыңдар. Енді мынау формула, бөліктеп интегралдаудың негізгі формуласы. Көп жерде мынау формула жазылады. Сендердің ертең 12-ші класстың аяғында тапсыратын сыртқы жиынтық бағалау жұмысында үш компонент тапсырасыңдар ғой. Үшеуінде де сендерге формулалар буклетін береді. Формулалар буклетін. Сол формулалар буклетінде бөліктеп интегралдауға байланысты формула міне мына түрде беріледі. Мына сол жерден алынған формула. Екеуінің мағынасы бір. Біз бүгін осы екі формуланы, басқанда бір формуланы, осы формуланы қолданып, анықталмаған интегралды есептеуді үйренуіміз керек. Бірінші, бұл формула қай жерден келгенін естеп шайық, қарастырып шайық бірінші. Ол үшін мына нәрсені көрейік. Мысалға, у көбейтілген v-ның туындысы неге тең? У штрих көбейтілген v. У көбейтілген v штрих. Осындай формула бар, иә? Енді біз бұны былай деп жаза аламыз ғой. D у көбейтілген v бөлінген dx тең du бөлінген dx көбейтілген v плюс dv бөлінген dx көбейтілген u деп. Үш жазуға болады ғой. Енді бөлшектің бөліміндегі dx-тан құтылатын болсақ, онда дифференциал u көбейтілген v тең v көбейтілген du плюс u көбейтілген dv деп жазуға болады, былайша айтқанда. Бұл жер түсінікті ма? Бұл бір білу керек нәрсе. Екінші білу керек нәрсе. Біз сендермен айтқанбыз. Интеграл мен дифференциал бір-біріне кері амал. Бұл fx-ға тең болады деп. Солай ма? Мысалға, интеграл или бастик. Дифференциал x квадрат неге тең? 2x-ді x-ға тең ғой. Интеграл 2x dx. Ол интеграл dx квадратқа тең. Ол былайша айтқанда x квадрат плюс c-ын жазбай қояйық. Былайша айтқанда біз бұл жерде мынау формуланы есептеп тұрмыз, дәлелдеп тұрмыз. Интеграл мен дифференциал бір-біріне кері амал. Арай, мынау формула, мынадан сіздер мына нәрсені білулерің керек. Мынау ол былайша айтқанда d fx ол f'x dx. Бұның бәрі қайталау, бұны біз білеміз. Енді қазір басайық. Мынау бірінші теңдіктің екі жағын интегралдайық. Интеграл. Қосылғыштардың интегралын табу үшін әрқайсының интегралын тауып қоссақ болады ғой. Былай істейміз. Интеграл мен дифференциал бір-біріне кері амал ма? Онда мынау бізде u көбейтілген v тең. Интеграл v du плюс интеграл u dv-ға тең. Солай ма? Мен бұл жерде қазір дәлелдеуді көрсетіп жатырмын формуланы. Сендерден бұл дәлелдеу сұранбайды. Просто қайықтан келген түсіндіріп жатырмын да. Енді осы жерден қазір мына vdu-ны теңдіктің сол жағына шығаратын болсам мынаны. Онда біз мына формуланы аламыз. Интеграл u dv тең uv минус интеграл vdu. Сонда біз мына формуланы алдық та қазір. Сол формула нені табады? Бұл просто формула не екенін таптық, иә, біз формуланы қарастырдық. Енді не айтқанын түсіндіңдер ма? Енді бұны былай деп жазайық қазір. Қазір мен әлі просто қайықтан шыққанын көрсетіп жатырмын да, қазір көрсетемін. Ой, қазір көрмейді.
Енді бірінші формула мен екінші мынау екеуін байланыстырады екеуін. Екеуін байланыстырған кезде ол мынаны нәрсе да, қараңдар. Интегра Енді мына жерде UV деп белгілеген, көп жерде UV деп белгілейді. Бірақ сендердің буклеттеріңде F G деп белгілеген да, ол без разницы. Қараңдар. U көбейтілген, а жоқ. Интеграл U D V тең U көбейтілген V минус интеграл В, Д, У деп тұр ғой. У мен В екеуі де бізде X-қа тәуелді функциялар. У дегеніміз бізде UX, В дегеніміз ол қандай бір VX. Бұдан Д, У ол У штрих X, Д, X. Осындай ғой. Д, В ол бізде В штрих X, Д, X десек болады. Енді орын-орына қоятын болсақ, интеграл У, X, көбейтілге, В штрих, X, Д, X, тең. У, X, көбейтілген, В, X, минус интеграл. Нау, В, X, У штрих, X, е? У штрих, X, көбейтілген, В, X, Д, X. Нау, Д, У дегеніміз, бізде, У штрих, X, Д, X, ол нәжеде. У штрих, X, Д, X, екі он арасында просто В, X қой жет. Енді сендерде, просто мынаны, F, X, көбейтілген, G, штрих, X, D, X. Тен, F, X, көбейтілген, G, X. Минус интеграл. F, штрих, X, көбейтілген, G, X, D, X. Мынау, буклеттегі формулалар мынау. Екеуін арасында байланыс осы. Екеу бір нәрсені, екеу бір мағынаны білдіреді. Түсінікті ғой. Мен жылда оқушыларға мынау формуланы осылай қолдандырып үйрететінмін 11 класта. Бірақ 12 класта келген кезде буклетті пайдаландырып есеп шығатын болсам, мына жерген кезде уже шатасады да. Біз УДВ деп қойдық та, и буклеттегі формуланы қолдануды қолданбай кетеді да, қолданамай қалады да. А мынау формула естерінен шығып кете береді. Сондықтан мен қазір сендерге бірден мынау буклеттегі формуланы қолдандырып не істеймін үйретемін. Бірақ екеуінің мағынасы бір екенін түсінікті, иә? Енді бұл қай жерде қолданылады, қалай қолданылады? Практика. Мынау, пока оңайын алайықшы, косинус 4x емес. Оңай есепті алайық. Жоқ, бәрібір, сендерге кедергі жасап тұрғаным жоқ па? Жабасыстың жабаса, өйткені записте қалай болатынын білмейміз, қазір запис жүргізіп жатыр ғой. О, мен. Жаңа не беті ашып едім ғой, мен қайда аштым. А мынау ғой. Қандар, есік жабылсаңдаршы. Мысалға, интеграл ln x dx. Таблицаға қарасаңдар, бұнда интеграл жоқ. Өздері кеше мен бердім ғой қолдан кесе. Кестелік интеграл емес бұл. Енді бұл жерде былай істейміз. Тең интеграл 1 көбейтілген ln x dx дейміз. Тең интеграл ln x көбейтілген 1 дегеніміз ол x-тің туындысы dx. Не, осылай жазып алдық. Енді қараңдар. Мына формуланы жазып аламын бірінші. Интеграл fx dx. Интеграл fx g'x dx тең fx көбейтілген gx минус интеграл fx-тің өзі жазылады көбейтілген gx, а fx' мынау dx болады, мынандай ғой формула. Мынаны қоямын. Интеграл ln x көбейтілген x-тің туындысы dx. Енді fx бізде ln x болып тұр, gx бізде x болып тұр. Мынерде тең fx пен gx-тің көбейтінісі. Яғни ln x пен x-тің көбейтінісі минус интеграл интеграл ln x-тің туындысы көбейтілген x
dx. Туында не істеді? Мына яқтан былай қарай ауысты да, мына екен көбейт, осылай жаздық. Арға енді тең, x көбейтілген ln x минус, ln x-тің туындысы не болады? 1 бөлінген x көбейтілген x dx. Тең, x көбейтілген ln x минус, x-тен, x пен x қысқарып кетеді ғой. Интеграл dx қалады мына жерде. Тең, x көбейтілген ln x минус, мынау не болады? Бірдің алғашқы функциясы да? Мына жерде бір бар деп есептеледі. Дұрыс айтасың, x плюс c. Біз қазір не істедік? Мынау интегралды неге тең екенін таптық. Тексеріп көрейік просто для интереса. Мынаның туындысы қайтадан мынаған тең бола ма, болмай ма ln x-ға? Көрейік. X көбейтілген ln x минус x плюс c-ның туындысы тең. X ln x-тің туындысы x' көбейтілген ln x плюс x көбейтілген ln x-тің туындысы минус x-тің туындысы 1 плюс c-ның туындысы 0 тең. X-тің туындысы 1, яғни мына жерде ln x қалады, плюс x көбейтілген 1 бөлінген x болады мынау, иә, минус 1 плюс 0 жазбай ақ қояйық. Мынау x пен x кетеді, мынау короче екеуі 0 кетеді. Ln x-ға тең бола ма? Қайттан шықты, өзі ln x мынау. Яғни біздің тапқанымыз дұрыс. Мынау формуланы қалай қолданғанымыз түсінікті ма? Енді тағыдан бір мысал. Қадам бір мысал, мысалға x көбейтілген косинус x dx дейік. X көбейтілген косинус x dx. Жоқ, мен шарп көрсетем. Бұл тең. Енді мен қазір қалай таңдайтындарымды кейін айтамын, қазір бұны бұлай істейміз. Интеграл. Мынау мысалы таблица мен айнымалын алмастыру әдісімен бұл интегралды қазір табамаймыз. Бірақ бөліктеп интегралдау арқылы бұны не істеуге болады? Табуға болады. X-тің өзін жазам. Косинус x нен туындысы? Синус x. Жақсы ашам да, синус x-тің туындысы деймін. Dx. Иә, нен туындысы екенін таба аламыз. Енді қараңдар. Мынау бізде f, мынау бізде g формулада. Екеуінің көбейтіндісі x көбейтілген синус x дейм. Минус дейм да, интеграл дейм да, мынаны өзін жазам, бірақ туындыны ұжы мынау функциядан мынау функция ауыстырам. X-тің туындысы көбейтілген синус x dx. Тең. X көбейтілген синус x минус интеграл. X-тің туындысы бір болып кетеді ғой. Синус x dx болады. Осылай болады, иә? Тең. X көбейтілген синус x, дұрыс айтасың, алынған, мынаның алғашқы функциясы минус косинус x плюс c. Бұл тең, x көбейтілген синус x плюс косинус x плюс c. Қазір мынаның туындысын алатын болсаңдар, мынау x косинус x шығады. Оны өздерің тексеріп көрсеңдер болады. Енді мына жерде екеуі көбейтіліп тұрған кезде, мынау екеуі көбейтіліп тұрған кезде біреуі fx болды, ал мынау g'x болды ғой. Енді мынандай сұрақ туады. Қайсысын fx қылып аламыз? Қайсысын g'x деп аламыз? Ең бірінші соны таңдау. Негізінде бір правила барды, мен қазір оны айтамын. Егер ол правила есте жоқ болса, кім... Бегайдар айтып атқандай, не істейсіндер? Қайсысы келет деп ұжып еті, қарайсындар да несесіндер келтіресіндер. Палашып деймін, интуициямен, ай, осы келеді ау деп нетуге болады. Енді правиласы мандай. Мандай сөз бар. Негізде екі сөз бар. Біреу липет деген сөз бар. Екіншісі лиате деген сөз бар. Енді липетті біреу қолданады, біреулер лиатені қолданады. Мен өзім лиате есімде қалады да, липет есімден шығып кете береді. Ли аты деген мағынасы мұндай. Ли
и а т е. А мына жерде менде презентация бар го, пожалуйста. Міне. Ли а т. У деп интеграл у көбейтілген в штрих dx тең у көбейтілген в минус интеграл у штрих көбейтілген в dx. Осындай болып формула бойынша. Енді у деп қай функцияны аламыз деген кезде мынау правиланы істейсіңдер, қолданасыңдар. У деп ли а т сөзіндегі алғашқы ретте тұрған функцияны аламыз. Бұл жерде l дегеніміз логарифмдік өрнек, логарифмдік функция. И дегеніміз кері тригонометриялық функция, инверсия деген сөзден шыққанда инверсия. А дегеніміз алгебралық функция, былайша айтқанда көп мүше, дәрежелік функция. Т дегеніміз тригонометриялық функция. Е дегеніміз көрсеткіштік функция, экспонента. Экспоненциал деген дәреже, дәрежелік функция. Е-нің x дәрежесі экспоненциал. А алгебралық өрнек, былайша айтқанда көп мүшелік. А, қазір. Мынау ли а т деген мағынасы түсінікті ғой. Мен мынаны Teams-қа тастаймын. Сол жерден кейін ашып жазбасыңдар болады. Қазір енді біз өзіміздің мысалдарға қарайық. Мынау мысалдарға. Жоқ. Мысалы мына жерде бір көбейтіліп тұр деп есептеп жатырмыз ғой мынау. Ли а т. Бір дегеніміз алгебралық өрнекке жатады. ln дегеніміз логарифм l-ге жатады. Сонда u ретінде біз ln x-ті алып жатырмыз. Бұны тиіспейміз, өз күйінше жазамыз. Ал v мынау 1 dx ол dv. Былайша айтқанда v'x ол бізде 1 болып тұр да. v'x ол бізде 1. Қайсысында? L L әр қашанда у болады. Өйткені бірінші болып тұр. Екеуі де логарифмдік болса, сендерге осы правиламен бағанатын есеп береді. Екі логарифмдік функцияның көбейтіндісі түрінде берілетін есеп сәл күрделіге жатады ол уже. Ол кезде басқа әдістер қолданылатын шығар. Енді білмеймін қандай логарифмдерді айтып жатсыңдар. Кез келген функцияның туындысын табуды біз сіздермен үйренбейміз. Мысалы мынандай функциялар болады. Күрделі. Интеграл, логарифм 3 негізді, x көбейтілген, логарифм 5 негізді, x или мысалы синус x деген сияқты есептер болады, dx. Бұндай есепті біз сіздермен қазір қарастырмаймыз. Түсінікті ғой? Кез келген функцияның интегралын, алғашқы функциясын табады екенбіз деп ойлап қалмаңдар. Сендерге именно мынау өтіліп жатқан ережелермен, өтіп жатқан тәсілдермен шығарылатын логарифмдер ғана беріледі. Түсінікті ғой? Мынау логарифм бірінші тұр, значит ол u. Бір кейін, логарифмнен кейін тұр, ол значит v. Келесі. Е, қайсы бірінші тұр, соны fx деп аласыңдар. Мысалы мынау ли а т деген кезде. Т тригонометрия. Алгебралық өрнек а. Аға тригонометрияның алдында тұр. Значит, бұл у. Мынау бізде в. Или мынау f, былайша айтқанда. Мынау g. Сендердің формулада. Түсінікті ғой, значит, синус а, значит, косинус x ненің туындысы екенін істеп жатасыңдар, тауып жатасыңдар. Бұдан сұрақ бар ма? Енді тағыдан бір мысал қарастырайық. Мынау косинус x, косинус 4x. Ли а т сөзінде нені у, нені в деп аламыз. Нені f. G деп аламыз. Соның туындысы, ненің туындысы екенін деп аламыз. Сендер g, f, g деп пайдаланыңыз ғой. Сол f, g деп. Мынаны g деп аламыз. X бізде f. Сонда интеграл x көбейтілген косинус 4x ненің туындысы екенін табамыз. Минус синус x бөлінген 4. Минус 4-тен 1. Негізінде оны табу үшін бөлек интеграл табу жатады керек. Косинус 4x dx ол минус 1 бөлінген 4 синус 4x болады. А жоқ, минус болмайды ғой. Минус болмайды, плюс болады. Мен қателесіп жатырмын. 1 бөлінген 4 синус 4x. Осындай болады, иә? Осындай болады ма? Иә. Тең. Енді не істейміз?
Штрихтма? Он дал косинус 4х сатинг умелого. Бонум тундеса косинус 4х сатинг. Значит, косинус 4х сморна без... Манан тундес не жалят. Ен два отместимс. Наскен не держамс. Ен да, келес формулан колнамс. X көбейтілген 4m бір синус 4x. Минус интеграл. Синус 4x-тің өзін жазамыз. Дұрыс айтасын, dx. Дұрыс. Арға. Енді мына екеуін ықшамдай салайық. 4m бірді алдына жазамыз. X синус 4x. Ықшамдағанда коэффициентті бөліп жазамыз. Минус. Мына 4-тен 1 интегралдың алдына шығады. X-тің туындысы 1 болып кетеді. Интеграл синус 4x dx. Тең 1 бөлінген 4x синус 4x. Алынған 1 бөлінген 4. Мына синус 4x-тің алғашқы функциясы? Бір адам. Минус косинус 4x бөлінген. Немесе минус 4-тен 1 дейік. Косинус 4x. Плюс С. Мынау 4-тен 1 қайықтан келіп отырғанын түсіндіру керек па, керек емес па? 4х-тің туындысы. 4х-тің туындысы. Сол кезде ол мына 4-тен есейді қысқарып кетеді. Арғай. Тең. 1 бөлінген 4x. Синус 4x. Плюс 1 бөлінген 16. Косинус 4x. Плюс С. Тұрт шықты ойы? Келесі есеп. Сұрақ бар мұдан? Қалай? Шарапқан кезе, ия. Бұл қаз біз сендермен қарапайым жағдайды қарастырып атымыз ой. Әлі сәл күрделірек кездер болады. Бағанағы мынау, нені, мынау 4-тен 1 қайықтан келген түсіндіру жүйесі лайына. Мен қайта-қайта өткенде де айтқам, қазір тағы бір айтам. Интеграл fx dx тең болса үлкен fx-ға, онда интеграл f kx плюс b dx ол тең болады. 1 бөлінген k үлкен f kx плюс b. Мысал. Мысалға. Интеграл синус x dx. Формула бойынша бұл минус косинус x қатенге. Бірақ бізде x-тің орнына, мысалға, интеграл синус x плюс 5 болсын дейік dx. Онда тура осы мынау f функциясы, мынау f дегеніміз бізде косинус болып тұрған минус косинус. Осы жерге x-тің орнына 3x плюс 5-ті қоям. Минус косинус 3x плюс 5-ті қоям x-тің орнына. Бірақ x неге көбейтіліп тұр? 3-ке көбейтіліп тұр ғой. Соны 1 бөлінген 3 деп не істеймін жазам. Түсінікті, иә? Мына 4x дегеніміз ол бізде 4x плюс 0 болып тұр да, былайша айтқанда. K 4-ке, B 0-ге тең болып тұр. Қай жерде, қай жерде? Мына жерде ма? Мынау x-тің орнына 3x плюс 5 тұр. Иә, 3x плюс 5-ті өзін жаздық, бірақ алдына минус 3-тен 1-ді алдына түсіреміз. X-қа не көйтіп тұр? Енді тағы бір мысал келтіре салайын. Қараңдар. Түсінікті ма? Керек емес. Міне, x квадрат. X квадрат dx формула бойынша. X куб бөлінген 3 плюс C ғой. Енді қараңдар. Интеграл, мысалға, 100x минус 7-нің квадраты dx. 100x минус 7-нің кубы бөлінген 3 дейм да, бірақ алдына 1 бөлінген не дейм? 100 дейм. Түсінікті ой, x-қа өткен 100 көбейтіп тұр. X-тің орнына kx минус 100 болып тұр да.
Сұрақ бар ма бұдан? Так, мынау есептен бағанағы есептен шығару жолдары. Мынаны көрейік. Нені F, нені G деп аламыз. Ли А Т. Е, Е, экспоненті мынау. Экспонентіні әрқашанда G дейміз. Өйткені Ли А Т дегенде ең соңында. L-ді әрқашанда U дейміз. Логарифм. Логарифмді әрқашанда U дейміз. Мен жылаймын ба, өздерің шарт көресіңдер ма? Ол туындысы болған кезде екі түседі. Ал бізге алғашқы функциясында бөлінген екі. Екіден бір. Бағанағы 2х плюс k болып тұр ғой, kx плюс b болып тұр ғой. Сонда x көбейтілген туынды dx дейміз. Ненің туындысы е-нің 2х дәрежесі? Ол туындысы 2e2x болады. Мынандай болады да. Ол үшін бөлек былай тауып аласыңдар ғой, интеграл е2x dx тауып аласыңдар. Бегайдар, көресің ба? Бұл бір бөлінген 2 е-нің 2x дәрежесі болады да. Плюс сын жазып отырмыз. Қанат па бітірген? Мен мынаның астына жауабын жазып қоймаппын ғой. Қалай, не дейсің? Асет па атың? Асет па? Асет не дейсің? Жоқ, алдына 2-ден 1 болып түседі. Мынау тұр. Так, кім айтады жауабын? Қаз, білмейді. Бекзат. Бекзат па атың? Екізден бір x-тің, е-нің 2x дәрежесі, минус 4-тен бір, е-нің 2x дәрежесі плюсы. Келсеміз осымен? Иә. Бәріміз осында шықты ма? Иә. Ар 4-тен бір. Ерсұлтан осында шықты ма? Иә. Ар 4-тен бір. Ерсұлтан бет сен атын? Әділет, Ерсұлтан қайсысы? А, Ерсұлтан сен. Кеше есіп жақсы шығарған кім еді? А, Елдос екен ғой, Елдос. Келісесің ба? Болды, Елдос келісі болды. Так. Жауабын көрсете салайын, мына жерден. Бәрін шығарып бетпе қойын. Так. Мына жерде x 2-ден 1, минус 4-ден 1, е-нің 2x дәрежесі. Дұрыс. Бекзат дұрыс, молодец. Қайсы? Мынаған ба? Мынау. Бұл сәл андай жазудың басқа формасын көрсеткен да мына жерде. U' x-ті du бөлінген dx-ті көрсеткен. Иә. Иә. Жоқ. Екеуі мәні бірдей шықпайды. Е-нің 2х дәрежесінің туындысы, е-нің 2х дәрежесі көбейтілген 2 болады. Оны 2х-ті дәрежесін аламыз. Иә, 2х-тің де туындысын аламыз. Ол 2 кесең. Осындай болады сен. Күрделі функцияның туындысы. Енді е-нің 2х дәрежесі ненің туындысы екенін білу үшін мына екіні мына жаққа өткізіп жібере сал, бұл 2-ден 1 деп. 2-ден 1 е-нің 2х дәрежесінің туындысы деп айтсам болады да, былайша айтқанда. Сондықтан біз мына е-нің 2х дәрежесінің орнына 2-ден 1 е-нің 2х дәрежесінің туындысын жаздық. Сонда x көбейтілген 2-ден 1 е-нің 2х дәрежесі минус интеграл x-тің туындысы көбейтілген 2-ден 1
Е-нің 2х дәрежесі 3х. Минус 2-ден 1. И қайтадан Е-нің 2х дәрежесінің интегралын табамыз. Дұрыс айтасың. Тең 2-ден 1. Х Е-нің 2х дәрежесі минус 2-ден 1. Мынаның интегралын біз уже жатталып қойдық. 2-ден 1. Е-нің 2х дәрежесі плюс С. Сол кезде мынау жауап шығады. Сұрақ бар ма бұдан? Сұрақ жоқ. Енді мен қазір жұмыс парағын берейін сендерге. Соны өздерің отырып шығарып көріңдер. Болғандарың мана кеп көрсетсеңдер болады. Жауап бар менде. Болмасаңдар да, егер түсініксіз болатса, менен бір-біріңнен барып тұрсаңдар болады. Мен айтып запись тоқтатсам.